Қара-Қырғыз автономиялы облысының түзілгендігінің 100 жылдығына қарата, 100 жылдыққа 100 доу бордың бірі Премагат жауапкершілігі шектелген қоғамы. Қарасу районының Қызылтал айылында құрылып жатқан бұл завод 30 августта тарта ішке баштайды. Құрылыс іштері ушул жылы башталып, жалпысына 400 мыңға жақын АКШ доллары сартталған. Қазақстандық инвесторлар менен біргелікте түптелген бұл заводто құрғақ құрылыс материалдары шығарылады. Мында имараттарды сырдоочу жана каптоочу каражаттарды камтыган 52 продукция өндүрүү пландалууда. Керектелүүчү сырьё ушул эле аймактан алынып келинет. 20 адамды жумуш менен камсыздаган заводто өндүрүштүн көлөмү күнүнө 50 тонна болот. Чыгарылган продукция өлкөнүн ички базарына сатылат. Мындан сырткары коңшу өлкөлөргө экспортко чыгаруу маселеси каралууда.